Исәнмесез, бу адымлар тапшыру атнаның төп вакыйгалары безнең хәбәрчеләр күзәтүендә белгечләр фикерләве аша. Эфирда Сария Хабибуллина бүгенге программада. Яңа форматта яңа тәсирләр калдырган оралашу сорауына күрә җавабы. Владимир Путинның тур элемтәсендә ни өчен Татарстан бик актив иде? Сообщение из Татарстана. Вчера было 39, сегодня уже 41. Салкын җәй. Чәчүен чәчтегән нәрсә урырбыз. Ни өчен кайбер хуҗалыклар традицион культураларга хыянәт итә? Йөзәр, икшәр йөз мең мәйданда ия торган культура түгел. Баласыз каласымы, әллә риза булып, ике кешене харап итәсеме? Татарстан табиблары медицина тарихына уникаль очрак, гаиләгә бәхетле тормыш бүләк итә. Медицинаның алга китүе һәм бар табибларның да бергә дус булып эшләве Гөлнараны бәхетле итте. Бу атнада Владимир Путин Россия халкы белән тур элемтәгә чыкты. Анда яңгыраган иң мөһим сорауларга әйтә президент җавапны тур эфирда гына биреп калмый, чара күрүгә дә куша. Бу юлы шундый проблемаларның берсе бензин бәясе иде. Монополияга каршы көрәш хезмәте бәяләрнең ни өчен артуын тикшерәчәк. Төшүенә өмет юк, әмма тагын да артмавын миллионлаган кеше көтә. Ә без тур элемтәнең үзенә күчик һәм анда яңгыраган мөһим мәсьәләләргә тукталыйк. 4 сәгать ярымга сузылды уралашу. 2 миллионнан артык сорау яңгырады. Быелгы форматны белгечләр ничек бәяли? Татарстан халкы тормышына турыдан-туры калган мәсьәләләрне Айзар Шаймарданов туплады. В городе Ачинск Красноярского края за полторы недели бензин подорожал на 6 рублей. Сообщение из Татарстана. Вчера было 39, сегодня уже 41. Татарстаннан келген сұрауларының бірсі тур элемтәдә яңғыраған төп мәсьәләләрнең бірсі болғандыр. Ул Россия машина йөртүчеләренең баш бәләсе. Это недопустимо, это неправильно, но надо признать, что это результат неточного, мягко говоря, регулирования, которое было введено в последнее время в сфере энергетики. Бензинга бәя артуны Владимир Путин үзегенә шәрехләми, сорауны ул министрга да юллады. На данный момент рост цен остановлен. Мы 30 мая договорились с нефтяными компаниями о замораживании цен. Быелгы тур элемтәнең үзенчәлеге сорауларга җавапны секунды минуты белән җаваплы кешегә юллау. Төбәк җитәкчеләре һәм федераль министрлар элемтәдә утыра. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та башыннан алып ахырына кадәр аралашуны тыңлады. В этой студии на прямой видеосвязи. Яңа формат гомумән туры элемтә башлануга ук сизелде. Студияда ике алып баручы, мәгълүмәт эшкәртүчеләр һәм волонтерлар гына. Элекеге сыман белгечләр, кунаклар чакырылмаган. Бу яңа формат минемчә ул ниндидер теге инновацион шундый форматта булуы бәлки тосларак та, чөнки дөнья алга бара һәм дә инде без технология яктан да төрле шундый яңа үсеш механизмнары аша шулай ук алга барырга тиешбез. Тур элемтә элек-электән гади халыкның ил президенты ишеген шакып керү мөмкинлеге әйтик. Казанның Зур Кылыки бистәсендә яшәүчеләр дә шул ният белән телевизор каршына җыелган иде. Тур элемтә алдыннан алар ролик яздырган. Владимир Владимирович. Казанның яңа генпланы буенча бистәдә зур юл салыначак һәм 60 йортны сүтү ихтималы бар. Көтәбез аңардан безнең сорауга җавап бирүен. Ну, җавап бирүен түгел инде, шул сорауны үзенең контроленә алуын дип әйтик инде. Бу сорау эфирда яңгырамаса да, тур элемтәгә җибәрелгән бер мөрәҗәгать тә ихтибарсыз калмаячак. Татарстан халкы Владимир Путинга сорауларны әле бер атна элек җибәрә башлаган иде, аеруча видео сораулар ярдәмендә. Бер төркем ата-аналар һәм яшьләр татар теле язмышы турында кызыксынды. Ә Асинова халкы исә Щуп яндыру заводын бистәдә төзүмәүне сорый. Ә Бөгелмәдән исә 8 яшьлек Рома Путиннан спорт мәктәбен ремонтлауда ярдәм итегез дип мөрәҗәгать итте. Щуп яндыру заводы буенча да сорау яңгырады. Тик бездән түгел. Речь идет о предприятиях самых современных, с новейшими технологиями, в том числе, скажем, в Японии, где они расположены даже чуть ли не в центре крупных мегаполисов и городов. И работают весьма успешно, никаких нареканий со стороны граждан, которые проживают рядом с этими предприятиями, не имеется. Вот нам нужно идти по этому пути. А на третьем месте Республика Татарстан. Сорау бирү буенча Татарстан айрыча актив иде. Беренче сәгатьтән соң Мәскәү белән Петербургтан кала 3-нче урында. Кешеләр СМС, мобиль кушымта, социаль челтәр, видео ярдәмендә мөрәҗәгать итте. Мин дә 4 сәгать буе карап тордым бу тапшыруны. Һәм анда кайчан Татарстанның исеме яңгырар дип көттем. Татарстан ул кискен сораулар, ниндидер хәл ителмәгән мәсьәләләргә акцент ясалды. Ләкин бу 4 сәгатьлек әңгәмәнең
формат андай түгелді ол. Кескен сұрауларға ол ғымым ирек жауап берді. Хәм милләт, тіл мәселелерін бұ форматта түгел, әбашқа формада текшерге керек. Көпшелікні біршіған сұрау, физик затларға хәм сатудан алған кремге салымны ортырырлар ма? Неизбежно приведет к значительному росту инфляции. Вместе убедило нас в том, что и введение этой нормы нецелесообразно. Саясат білгіші хәм тарихшы Рафаэль Хакимовичын ин иста қолған сұрау, иқтисад хәм хүкуметінің тулысынша яңармау мәселесі. Я думаю, что у нас оптимальный состав правительства на сегодняшний день. Тағын шулық ескі кішілер біздің хүкуметті. Олар енді өзін көрсетсе, көрсетір еді. Ол бит электан айтты, өсерге керек деп, ол бит тәйтті нәді, бір қойшандатыға, давай артқа шегіне әлі деп. Шоңар не, біздің мен темпы қарасан, ну, процент ярын, ну, болсын де, екі, әдіңяда бит көбірек. Владимир Путинға берілген көпшілік сұраулар социал хәм жерлі тұрмышқа қағылды. Пенсиян ешін артыруға да президент жауап берді. Что касается пенсионного возраста, то вы знаете мою позицию. Я всегда относился и отношусь сегодня к этому в высшей степени осторожно и аккуратно. Шырашуда үлкен әргенәтугіл ешлерге қағылышлы сұраулар да көбейді. Телеграмның ябылуында, биткоин кібі криптовалюталарының келешегі турында да сөйледі президент. 4 сағат ярым уақыт, 2 600 000 сұрау, 85-ні жауап. Шылардың бірілеші, Россияның келешегіне қоғыла. Двигаемся в сторону устойчивого белого цвета. Тағын бір сұрау, Владимир Путин ормаған ма? Не десең де 18 жыл хакиметті отыру жеңіл түгілдір. Вопрос, Володя, ты не устал? Ну, пока нет. Айза Шаймарданов, Рустам Хуснединов, Эмир Залишев, Ринат Сафин, һәм Марат Зайдулин. Яңаға сырқынала. Республика иқтисадының тұжырықлы үсешін ояғында нық басып тұрған зор ұйышмалар тәмін ете. Бүгін Қазанның 3-ші жылылық электростанциясы қысқа айтып әйткенде ТГК-16 предприятиесінде юбилей. 50 жыл әлек оның ұйышуы республиканың энергетика базасына негіз сола. Яңа сәнәғат предприятияларын тулы күшіне ішләту мүмкінлігі бере. 2016 жылда ТГК Таев компаниялары түркіміне кірген еді. Оның стратегик үсеш программасы бар. Түзікләндіру, яңарту, объектлардың қорқынышсызлығын тәмін ету. Узған жыл газ турбиналы яңа егерлікле энергоблок түзіле. Бұл ісе Қазанның энергия бренді мейту шылбырында ең шанышлы буынға өрілі. Бүгін коллективна президент құтлады. Благодарности и поздравления хочу обратиться к ветеранам предприятий, которые создавали вот этот фундамент, и сегодня предприятие прекрасно работает. Хочу поблагодарить группу компании «Таиф», которая реализует эти инвестиционные проекты, ну и, конечно, ТГК-16, который объединяет вот эти энергетические мощности и сегодня конкурирует на энергетическом рынке. Вам успехов, дальнейшего процветания. Сызга бары разгада. Исенек саулык, мотор итеп келешекте дайшларга насип болсын. Программаны дәвам итебез, хәзер атнаның төп вакыйгаларына күзәтү ясыйық. Рустам Миниханов Қазан Урсинтезы заводының акционерлар жиылышында қатнашты. Мында аңа рекордлы саннар жеткерділер. Узған ел компанияның сатуға шығарылған продукция көлемі 1 миллион тоннадан артып кеткен. Маңаршы шол қадар жетіштіргенлері болмай. Товар көлемін арттыру бәрі-бәріне Қазан Урсинтез ояқтан нық босып тұра. Маңа шет елерге сатуда ердем еткен. Заводның 2025 жылға қадар есепленген үсеш стратегиясы бар. Мында модернизация дәвам етешек. Экологияға иқтибар зор. Етелен завод Дында 4 яңа пиролиз мешетізілі. Ел ақырна шуларының ішісі әзір болар деп кітілі. Әлбәтті, 2017 жыл ол жеңіл ел болмады. Мында бәйе мәселесі, шимал мәселесі, ол мәселелеріні мында ұшылаған жігітлер қал еттілер. Хәм бүгін күнде мына біз 2017 жылының нәтижелерін ясадық, алар барсы да оңғай. Ул татарша сөйләде, қонақ аңлады, қонақ қазақша сөйләде, мен Темір Шәймиев аңлады. Дәулет кеңесшісі бұл атнада Қазақстанның Қазандағы генерал консулы белән ұшырашты. Еркен Тукумов бұл елден яңа белгіленген вәкіл. Үте жылы һәм хатирәләргә бай ұшырашу иде бу. Қонақ мен Темір Шәймиевқа мөрәҗәгать итеп, беренче президентны легенда дип атады. Үз дәүләтендә, үзегезнең дәүләтендә, яш дәүләтендә, бөтен сөйләр арасында
Фарид Махамашин Буатнада біздің телекамералар объективна ләкмәді. Премьер Алексей Песошинға Буатнада келешек технологияларын көрсеттілер пилотсыз шу аппаратлары, езіні тану системысы, үш орында қорқынышсызлықны сақлау проектлары. Иннополиста Россия сәнағатының цифрлы индустриясы деген конференция ішләді. Инсор Мешан Қазанның тарихи үзәген сақлау бойынша яңа ұйышқан ішші тіркімні жетекли башлады. Оға шыртларын сақлап қалырға, һәм шулық уақытта бизнестің мәнфәғәтләрін де ұнытмасқа. Ратушыда яңа тіркімнің ішші турында сөйләштілер, ісігізге түшіребіз. Шәһәр үзәген сақлауының яңа концепциясын Рүстәм Миңниханов төзергә кушты. Табиғат өзгерішілері бұ атнада Татарстанда ең көп иқтибарны жәліп еткен темаларының бірсі еді. Жәйі бар, жылысы йоқ. Мұндай шартларда икмек язмышына үміт бар ма? Республикада язғы қырышлері кампаниясына нәтиже ясадылар. Қышның қолын қоры жердегі дымның көплеге фойдаға болса, майның екінші йортсында салқынның зиянға болу ашықлана. Жәй ойының йорт сортта қолған әтінлі минусқа яқынлашқан температура егіннәр өсішін тұтқарлай. Татарстан қырларында хәлләр нешік? Нияз Рахман репортажы. Кәшуіне біз сұң башлап. Гадәти урташа йыллар срогында тәмамлый алсак та, майның салкын килүе бернекадәр вегетацияны тоткарлый әлбәттә. Марат Ахматовның язгы кыр эшләренә нәтиҗә ясавы эшләре бетсә дә җәй җитмәде. Киләче майда чыкты. Суңга калды, яз сузылды дигәндә. Бүтләче районы кырлары бары тик майның икенче яртысында гына чешүгә ныклап күрешкәннәр иде анда. Быел үз авырлыклары бар иде дип белдерде белгечләр. 16 елда кулландык 700 тоннага якын ашлама, узган ел быелгы сыйны менә 300дән әзген артарак ул теге файдалы мәтәргә әйләндергәндә, быел бүтән себергә күзгә чешүндә китеп 45 килограммга килеп чыга безнең. Узган ел 80 килограмма якын иде. Инде чәчү тәмамланганнан соң авырлыклар булганын җитәкчеләр дә таный башлама быел чыннан да уҗыннарга гадәттәгедән азрак кертелгән. Быел уңышасына без үткән елга караганда чыннан да кимерәк ашлама кулландык. 50 килограммнан артыграк, бәлки менә бу яфрактан туклаңдырулар белән яңадан 1-2 килограмм өстәлер ул гектарга. Әмма ләкин үткән ел безнең 67 килограмм иде. Бүтән ашламаны да бит бюджет хисабына биреп булмый. Шуңа күрә ашлыкка бәя түбән булу, ул безнең ашламалыны берникадәр шикләде. Ашлыкның бәясе юк, кайберәүләр узган елгы уңышны урнаштырып бетерә алмый шул рәвешле, ул төрле яклап суга. Быел республикада 11 миллиард сум кредит акчалары язгы чәчүгә җәлеп ителә. Техника яңартуы, ашлык сатылмау кебек мәсьәләләр шактый актуаль темаларның берсе булып кала. Ашлыкны да саталмагач, моның кадәр уңыш кирәкме икән дигән күңелдә берникадәр андый шикләнү дә туа бит инде. Ул проблемалар бәйле күбрәк безнең инвесторлар белән, аларның һәрберсендә зур гына кредитлар утыра бит инде. Менә бу сүткә бәя барыбер дә без дигәнчә булмау, ашлыкның бәясе шундый хәлдә булу, аларның бюджетларында финанс йыртыклыгы китереп чыгара бит инде. Көзге бодай культурасы трубкованың фазасында. Бүген белгечләр кырларда баш калгаткан культураларның хәлен тикшерә. Әхмәт Хәкимҗанов уҗымнар өметле ди. Бу басуның, значит, көзге бодай культурасы шлау условиесе әйбәт, исемлек саны җитәрлек. Менә тармаклану 3-4 башак бер үсемлектән бүген көндә формировался ителә. Бертекле культуралар гына түгел, башкаларына да урын бирәләр хуҗалыкта, чөнки бәя үзенекен итә. Рапсны артырып, узган ел әйткәнемчә 2000 гектар гайкан булса, бу ел 3886 гектар мәйданда рапс мәйданы бу ел. Ни өчен әлеге культурага игътибар бирергә булдыгыз? Менә бу узган елгы барысы да инде һәр культураның үз-үзен аклавыннан тора. Узган ел икмәк бәяләренең кисәк кенә төшеп китүе, аларны җитештерү үз кыйммәтенә якынлашып килү һәм аларга Спрос моны дип әйтәсе килә инде. Шуңа күрә аларның игеу мәгънәсе рапска караганда азрак. Гомумән Татарстанда башка культураларга игътибар соңгы вакытта арта бара, кайбер районнарда хәтта соя белән люпин чәчә башлаганнар. Марат Ахмәтов алар белән мавыкмаска чакыра. Изәр икшаризм мәң мәйданда ия торган культура түгел. Үткән елгы кебек салкын җәй сояны өлгертмей калдырырга да мөмкин. Яшел килеш кая куясың аны. Арча районы кырларында быел 118 мең гектар чәчүлек җирләрендә кыр эшләре башкарылган. Инде бүгенге нәтиҗә канәгатьләндерә. Хәзер бүген көндә мотор итеп яңгырлар ява, җылысы әкренләп килеп бара менә.
Шонгра, Язга, Саван, Сешкенер, Вик, Моторит, Тишлип, Бара, Мушлага, Эрес, Зуринде. Йохшиш, Картельган, Татарстан, Басула, Ронда, Кузгабудай, Хазергава, Каткая, Аконча, Утас, Утас, Бис, Сантиметр, Биклик, Кажиткан, Гуммана, Лига, Бертикли, Культура, Ларна, Игру, Акатову, Лико, Атиресе, Аграду, Нарсу, Зарана, Хораганда, Элига, Басула, Инде, Камбайн, Нар, Юль, Озаганда, Укшарашия. Хазерисе, Ишни, Икенши, Итабу, Башлана, Вашлама, Картуха, Молларга, Терлик, Озагана, Зерлева, Аршарайона, Икенши, Хужалага, Карларанда, Диля, Бульмекова, Кубалек Тугуля, Йокудан, Уянган, Зорлы, Бжеклерни, Дута, Озбулса, Далеге, Майнус, Алкункилева, Оларнин, Уршиун, Туткорлаган. Битин район, Базна, Хужалах, Ларин, Басу, Ларин, Шулайок, Бжеклер, Зорлы, Нундан, Шулайок, Ауртулар, Гакарши, Ауртулар, Кузетебес, и Шубулен, Нерблен. Оннары шира техникаға жете Марсель Гали Ахметов игінші қужалығы басуларын шул зорарлы бүжеклерден орындырырға болуша. Селекіндерді ашып масқадыр шалы сау сегірге. Елтамнаш кеш білен тіндәшті біз. Мұнысы Бейіктау районы Әсен қужалығында енді силы салалар, тірлік озық әзірлерге кірішкеннер. Бұ үш улай Ақсубай, Әлки, Шүпірәлі, Нұрлатқам, Кукмара районларында да бара. Ишқалары шайбет шықты. Әзір силы салалабыз. Қойшан тұтынды қысың әлігі ішлерді? Үш күн әлік тұтынды, үш сұтқы бойы салабыз. Иттәге бітіреміз ала бірса. Қазір ауыл құжалығы тұрмағандағылар үшін зұр үш жүрі шулай да солқын бошылыңған жей, ұланға өзгеріш күрте. Нияз Рахман, Андрей Цинтальцев, Ренат Сафин, Яңыл Асыр каналы. Біз ісі ауылдан ирақа кетмейбіз, бір сөз жете кіші жанын яраларға, бір сөз жете шул ярадан ораларға. Юқтанғына туған жыр елулары түгіл бұ. Жан жылы сағам иқтибар білен жетушілер бұатнада хүнәрі бейрәмін белгілі бұте, социал қызметкерлер. Оларға елгіз қалған әбінің үйінде, көңілінде жылытырға, болмаған онық балаларының иқтибарында берірге, физик мүмкінлігі шеклі кішіге тұрмышының моторлығын тұйырғады ярдәм етерге керек. Татарстанда ел сайын 20 мін үлкен кіші социал ярдәміні үйінде ала. Әбөлкеде 9 мін кіші ішлей. Зұр шәхірлер үшін елгізлар ғадет көрініш, әмі шетлер ярдәміне мұқтажлар ауылда да ұқ түгіл. Социал қызметкерлер ғойдасы тұрында Балташтан Лейсен Сабирова. Сәміз Ракепай, неше қалдары біз? Аллаға шекер. Мұна бік матыр шәшәлер үсі. Ярдан білін Нина Сидорова Зәке Зарипова үйіне күйешті алып келем. Ол келмейше әбихатта шәйін дәшмейкен. Шеттіріңіз әлі. Оннан ертенге гимнастика көнікмелер ясап, буынларына жылыталар. Физик көнікмәлер негізін білу бірінші медицина ярдамы көрсәту керек екен психолог табылу социал қызметкердің вазифалары иден еуіп кебетке бару біленгіне бітмей. Нина 14 ел ішлейінді. 14 ел бойынша шоу өзі біліп ішлей білмегенлерін мен ұшам енді. Ишлеріне кішін қор керек жейін, бақшашылар істелекінгі бір кішіні қорауға білген бір сағатта барында үлгірге керек. Бік ауырдан ең, конечно, бік ауыр жетішірген, олты ісіне күн сайын жетішем. Ерте білен сағат жерден еже ең бірінші сырияға бара, мені маңда бірінші группа инвалид әбейім бар, Гурянова Мария енді. Күстіз кіші енді ол бік ауырдан тұра, селерге бұдырым енді. Енді күтіп тұралар алар, вақытларын білялар, бізіні шуңа енді реза болып тұралар бізге. Нина Сидорованың өз ғайласы да ішілі. Бір табын артында ірі, үш қызы, әтенесі, қойданасы, ұнықлары. Павлинен менің мұжының әбесі беріп қолдырды. Қызларының малайларының берісін де. Нашуларын бек сақылап тәм. Кіші білен оралышқанда да сөзіні елі ғоша ауыздыру тұрында қызы Лютмилыға да яқшы тішіндірген ол буынан буынға көшіп келе тұрған тағын бір ғадет бұғы өледі. Кішілерін менің бек ұратам тәге сүйлешіргенде. Болышырға. Әбі бабадан тоже бек құрмет етем. Әділәрі Павел Сидоровта түрнекләндіру үзәгінде әшілі керексіз қынар үйікті ол. Сидоровлар ауылының социал қызматкарлар ғойлесі. Нені мұшқай нелер бар шоған істеміне? Сулар, нәрселер, протечкалар болса, нелер болса. Ауылда шулай көнегілген шет күшілер үйік. Не сәбәплі ялғыз қалуы мұхим түгіл. Іптәші үлген мі балалары үйік мі? Көрші қақы деген ұлы сөз бар. Бұ жерліктегі ялғыз, ярдемге мұқтаж ұдызға яқын әбі бабайның барысы да иқтибар үзегінде. Ауыл халқы білен бірлікте бір инвалидқа юрт салып бердік. Шулай ұқ бір инвалидқа көрші ауылда ескіші пияда, екіншісіне де шулай кішкене ғана болса да юрт салып бердік. Баядыр юртларға
жіберге тұрашмейбіз, өзімізді аларыны шығында соңы күндеріне қадар ешаттырға тұрашабыз. Балташтағына ердімге мұқташ кішілерге езіліп білгіш қызмет көрсеті, компенсация түлеу, шифаханаға юллама алу, қызмет мәселерін күйлеу болсын мы, қалықтан шешті раш, бақшашы, түгіші қынарларына да үйретелеріне. Районда біз бүтін кіші көз алдында, бүтін кіші бізні біле, тоны. Шуңа көре бір кетік жерде болырға тиешті өл. Тышта бік мотор, ояз, қияшлы күн. Ие. Сенің де кәйфің бүгін шуңа көре бік күңілдей ме? Ие, шуңа көре шоу тұрттырауын дейне. Күні бойы күшілер білен үшілей олары ғалияпа жүр түрлі ешілігінде жүрларға бейірге ератқан ғымыр бойы қолланушылар жәмғайты системасында үшіләген күші. Аны Тәслиме Хасанова қорап тұра. Үлік балалар бақшасында қызмет қойған. Әбей білен олар сыңғы қабарларыны сөйлешірге жүрларға ярата. Күнделік тұрмышта енді экономистар болуға тұры келе, бұрда боласың, психологта, педагогта болуға тұры келе. Шығайда енді гел оларының рахметлерін ішіткеш, ердемге мұқташ күшілерге болуша олғаш, шоң өзіміздің ішіні фойдалы екен көргеш, күнделік тұрмышта шолай әдемге ете. Бір сөз жете, кіші жанын яраларға, бір сөз жете, шол ярадан араларға. Лейсан Сабирова, Марат Зайдулин, Яңа ғасыр каналы. Башқа темаларға бүлінек Ким Чен Ынның елмайуын көрсеткен қабір ташларын ояқ астына жейген атына. Біздің репортажларға ләгмеген атына хабарларын Данил Сафаров туплады. Исәнмесіз, Тыня Корея білен дуслашып кеттік бітәлі. Шушы күннерді әлігі елінің башлығы Ким Чен Ын білен Россияның тышқы ішләрі министрі Сергей Лавров ұшырашты. Лавров Ким әфәнді білен көрішкен елбізден бірінші кіші екен. Корея башлығы Путинға хәм бүтін Россия халқына сәләмін жеткірді. Қабыл етіп алдық, сәләмәт бұл. Нет, уж лучше вы к нам. Шансағыз шаныңыз, шанмасағыз жоқ. Қазір енді Трамп та Ким Чен Ын білән ұшырашу сұрайды. Әуізі әлі қашан ғана көрісуден баш тартқан еді. Өзек каналлар Ким хәм Лавровны бик шатланып көрсетті. Хәтта артығы білән. Тапшыруларның бірсінде Ким Чен Ынның елмайып тұрған фотосын көрдік. Гәрше бұл ел башының елмайғанын бір қашан да көрген жоқ еді. Бақсаң, дизайнерлар шулай тырышқан екен. Фотошопта ерін ішларын біраз ғана көтертіп жібергеннер. Театраль маскаларын хатырлатты бұл меңа. Бір бетлікні екіншісі білен алыштырып қойғанын арсыман. Аның қарауы бұл алыштыруға Ким Чен Ын достыбыз бик шат. Еріннерінен көріп тұрам. Ульян қаласында юлға брусчат корнына қабір ташлары жайгәннәр. Кішілер аруақларының есімлерін таптап ерге мәжбур хәзір. Бұ жімләні әйту үктентірендіре көру түгіл. Яры әлі бұ бірәр паркта түгіл, ә ритуал қызмат көрсету ішмасы территориясында. Әлігі креативны да шында ішләушілер ойлап тапқан. Ярамаған тағын дегеннәр дақыры. Срау какой-то! Ничего! И так сойдет! Не қызық әлігі ешмаға юридик яқтан бір нендей дағвада білдіріп болмайды, қанун йоқ. Шулайда таушы зұрға кеткеш ташлардағы есімлеріні тегізіліп қырдырғаннар. Әмі аңа қарап, алар қабір ташы болудан тұқтамаған бетінді. Так, сайдет? А? Башқырстанда яшаушы Рафия апа көп еллар бойы Жинаят кодексін Құрән китабы деп ойлап ерткен. Іш шында ки, 1926 елда шыққан әлігі басма ғарап имлясы білен язылған. Ғарапша болғаш Құрән бола бетінді. Смотрю, тут написано «Уголовный кодекс». И мне как-то не так стало. Рафия апаға китапны әнесі беріп қалдырған. Бұ изгі китап «Сақланы қызым» деген. Әбит ана кіші хақлы болған. Жинаят кодексі изгі ұқ болмаса да шақтай жидди басма. Я чту уголовный кодекс, это моя слабость. Рафия апа ұлларын ұйықлатқанда әлігі китапны алардың баш астына сала тұрған болған. Ә қазір иғтибар. Жинаят кодексі үстінде ұйықлаған балалары өсіп жеткеш екісі де милицияға ішке кірген. Міне ұшанмасын шыннан соң мұғжизаға.
Мөгжиза бар ол дүниода. Біз қазір сөйлейшек оқиға үмітсіз жанларға үміт, шанышын иуалтқанларға шаныш берерлік. Табиблар қолына ғайет қатлаулы диагноз білен бір қуаным әлеге. Ауруы жидди болу бір хәл, оның үклі болу ашықланы. Бір юлы екі кішінің ғымырын соқлап қалу үшін республиканы ең күшлі үш клиникасы табиблары бір болып ішке тұтына. РКБ, МКДЦ ғам қозанның жиденші хастаханасы. Барда исен, бүгін ғаным да, сабыы да бізге интервью берді. Мұндай олтын құлылы соф юректі табибларыны оқшешеклер есімлі республика конкурсында бөлекледілер. 152 қатнашушы небары 5 номинация һәм иң лайықлылар ғына сәхнәдә. Әттеге үзенчәлекле чырақны Айгүл Бәдретдинова бәян итер. Конечно, силы воли. Мы верим, то, что, как говорится, Аллах нас нам помогает в жизни Бог. Якты дүния белән аздан гына хушлашмый калган Гөлнар Абдуллина үзен коткарган табибларны хәзер фәрештәләргә тиңли. 2016 елда аның баш миендә 24 миллиметрлы шиш табалар. Медицинада ул гигант дип санала. Шортласа пациент 30% очракта 48 сәгатьтән артык яшәми. Пациентка поступила нам с жалобами на нарушение зрения. Ул ханым безгә килгәндә күзе начар күрә башлаган иде. Баш миендәге гигант аневризма аның күрү сәләте өчен җавап биргән нервын кыскан була. Михаил Володюхин үзенчәлеге ишрак номинациясында җиңүче бер төркем табибларның берсе. Нәкъ менә ул Гөлнараның аневризмасын табиблар телендә сүндерү карарын кабул итә һәм катлаулы операция ясый. Ул уңышлы уза, әмма бер айдан Гөлнараның бала көтүе билгеле була. Табиблар кырт кисеп аны табуга каршы килә, тик Гөлнара бирешми. 6 яшьлек улы булса да, икенчесе озак көтелгәне. Қотлаулы сайлау алдында қалған Гүлнара Абдуллина 7-ші номерлі хастахананың 3-ші қатын-қызлар консультациясына нәкінә біріге кеңеш ортынан келе хәм ең бірінші әлігі учреждениенің мүдері Луиза Рафаэлімнің әлігі. Сәнісіз? Тәбірек тәбі сізді жеңу білен. Бек зор рахмет. Акушер-гинеколог Луиза Шайхаддинова 20 йыллық үш тәжірибесінде мұндай халге ол күнді бірінші йолыға. Уникальный случай моей практики. Бошыннан да мөгжизаға тең аңдай аневризмалы хатын-кызның балаға узын бар тек шулай ғана аңлатып була. Прям слезы наворачивались. Очень тяжело, потому что, не знаешь, ответственность есть старший ребенок, есть уступ второго мы хотели ребенка очень сильно. Ну, думала, если я прошла операцию, все было хорошо. Здесь будет мне тоже будет все отлично. Жиденчі хастахана МКДЦ һәм РКБ-ның перинаталь үзәге табиплары консилиумға жиыла. Баланы таптырырға батыршылық итәләр. Мы очень переживали за Гүлнару. Біз Гүлнара үшін де, баласы үшін де, бұл ішінің нәтижесі үшін де бик борчылдық. Бізге хенәрібізге тугрылық, кіші қойғысына битараф болмау ярдәм итті. На этом хирургическом столе у нас приходила операция, лежала Гүлнарочка, РКБ хастаханасы табибы Жаклин Камалова өчен дә бу операция хәлиткеч була. Все-таки сверху ей помогли. Бу Ходай рәхмәт өченнән дә андый аневризма белән 9 ай баланы күтәреп сәламәт табып булмый дип белә идек без. Медицинаның алга китүе дә ярдәм була. Бу аппаратур ярдәмендә без пациентның кан басымы һәм сулау күрсәткечләрен тикшердек. Әмінә еш табип анестезиолог-реаниматолог Евгений Шамонин ішінің хайырлы болашағына алдан ұқышандым дей. Мен ұшандым. Чынап айтам, мен білядірейм, сизядірейм. А на этом детском столике у нас лежал ребенок после родов. Здоровая, хорошенькая девочка. Шулай итеп дөньяға Ралина барлыққа килә. Бүген Абдуллиннар тулы бәхетле ғайлә. Ә Татарстан медицинасындағы тарихи вақиға шахидлары Гүлнараны сақлап қалған табиблар Ақ Шешәкләр премиясы лауреатлары. Только командный подход здесь нужен для лечения такой категории пациента. Это однозначно. Один в поле не воин. Медицинаның алға китуі һәм бар табибларның да бергә дус булып эшләве Гүлнараны бәхетле итте. Аның бар исән сау матур кечкенә баласы, без дә аңа бик шатбыз. Я пошла к этому вперед. Не оглядывайся, я же говорю, только вперед. Так, кызым. Вот у нас появилось такое чудо. Благодарешь людей поддержки и врачам. Премия алған табиблар шулық сәғәттә сәхнәдән төшіп ақ халатын киді. Біз тонтанадан хастаханаға келген орада Михаил Володюхин бірнеше операция ясап шыққан еді енді. Луиза Шайхаддинова дистә пациентін қабыл еткен. Демек Абдуллиннар ұшырағындағы кібік кімдір ярдәмні нәқ сәғәті минуты білен алған. Айгүл Бәдретдинова, Андерсен Тальцев, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бұл репортаждан соң хәммәгезгә шундый алтын куллы табибларга эләгегез дип теләргә генә кала. Иң яхшысы ауырмаска сау-сәламәт булыгыз. Бер атнадан адымнар вакытында очрашырбыз.